Осы тұрғыда қала әкімінің орынбасары Арайбек Хамзаев облыс және қала әкімдерінің тапсырмасына орай қаламыздағы қатты отын саудаға салынып, тасымалданатын орындарды аралап, әзірге көмір тапшылығы байқалмайтынын, сондай-ақ бұл отын түрінің бағасы әрі сатылуы әкімдіктің бақылауында екенін жеткізді. Бүгінгі шара біз облыс әкімі, қала әкімі тапсырмасы бойынша, қала бойынша орналасқан тупиктерді көмір түсірілім бойынша тексеріс жүргізіп отырмыз. Бұл шара облыс әкімі, қала әкімі жеке бақылауында. Қазіргі таңда қалаға күнделікті 1000 тоннадан астам көмір түсіріледі. Қазір өздеріңіз көріп отырғандай, халық сол келген тонның келген көмірді алып кетіп жатыр. Бұл енді бағасы оның басқа тупик басшылары мен компания басшылары мен біздерде қала әкімі өзі жеке кездесіп, өздерінің халыққа қолайлы бағамен келісілді. Қазіргі таңда ол 14500 бір тоннасына көмірдің бағасы. Ешқандай халықтың бұл жерде сапырлысы немесе ажатажы дейміз, ажатажы жоқ. Сондықтан бұл жұмыс бір жүйеге қойылып, күнделікті түсірілім жүргізіліп отыр. Сонымен қатар қаламыздағы қысқа дайындық мезгілі басшылар жеке бақылауында. Қазіргі таңда барлық объектілер немесе жеке объекті болсын, немесе коммуналды объектілер болсын, барлықтары қыс мезгіліне 100% дайын деп айтуға болады. Ешқандай ажиотаж жоқ қалада көмір бойынша. Бұл енді осы жерде айтып кететін бір мәселе, қаламыздың тұрғындарын ертерек қамданып, қазір осындай көмірдің көп уақытында алып қалуды сұраймыз. Қала бойынша 3 көмір сатылатын жерлерін жұмыс жасап тұр. Адрестерін барлығын қалалық әкімшіліктен білсеңіздер болады. Иә, күнделікті 1000 тоннадан астам көмір түсіріледі, дегенмен соған сай сұраныстың да артып тұрғанын айтпауға болмас. Сұраныс артқан жерде ұсыныс та қатар жүреді. Дегенмен қала әкімінің арнайы көмір тасымалдаушы орындармен кездесіп, бағаны тұрақты түрде 1 тонна үшін 14500 теңгеге қойғанын да, жалпы қала бойынша қатты отынды саудалайтын 3 орынның барында қала әкімінің орынбасары Арайбек Хамзаев өз сөзінде айта кетті. Сондай-ақ осы аталған отын түрін тұрғындарға жылыту маусымына қазірден қамданып, көмір сатып алу керек екендігін ескертті. Бұл жайында Жігер жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Болатхан Мұсабаев та өз пікірін білдірген еді. Бізге қаражыра жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен күнделікті 5-8 вагонға дейін көмір келіп сатылымға қойылады. Бұл 500-700 тонна отын деп айтсақ та болады. Кейде одан да көп болуы мүмкін. Сатылым бағасы 14700 теңгені құрайды. Көмір әртүрлі уақытта қойылады. Кей кездері таңертеңгі уақытта келсе, кейде тіпті вагондар түнде келуі мүмкін. Қандай жағдай болмасын, біз сатылымға шығаруға тырысамыз. Биылғы жылы халық тым белсенді деп айта алмаймын. Әлі көмір алмағандары да бар, бірақ ол мүлдем сауда жоқ дегенді білдірмейді. Күнделікті келген көмір келесі күнге де жетпей қалып жатады. Қыркүйек айының ортасында қызу жұмыс барысы басталып, қазан айының соңына дейін жалғасады. Дәл қазіргі таңда көмір тапшылығы жоқ, бірақ алдағы уақытта басталуы да мүмкін. Біз оны нақты айта алмаймыз, дегенмен көмірдің сапасы жақсы. Иә, сапалы отынның кімге де болса керегі анық, себебі алдағы қыс мезгілінің қаһары қандай болатынын біз де білмейміз. Сондықтан осы бастан қамданып алған жөн. Сонымен қатар көмірдің бағасы 14700 теңгені құрағанымен алыпсатарларға біз ешқандай шектеу қоя алмаймыз, дейді Жігер жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Болатхан Мұсабаев. Расымен де олардың машиналарына құятын жанармайы және басқа да шығындары бар. Сондай-ақ олар да 5-10 тиын болса да пайда көруі керек қой. Себебі бұл сауда, ал алыпсатарлар бағасын асқақтатып жібереді деп шағымданатын болса, халықтың өзі жеке көлік тауып, я болмаса жалдап дәл осы жерден көмірді өз бағасына ала алатынын да ескерген жөн. Я, құрметті мына Семей халқын жерлестеріміз, мына жер үйде тұратын халықтар, көмірді тездетіп алып алыңыздар қазірден бастап. Міне күнде 5-8 вагоннан келіп жатыр көмір. Ертең қар жауғаннан кейін ажиотаж болып кететін, айғай шу төбелес. Соған қарағаны қаратпай тезірек алып алыңыздар. Көмір бар, жақсы бар. Міне машиндер тасып жатыр. Сапасы көмір жақсы келіп жатқаны қазір. Кесек көмірлер жақсы көмір келіп жатыр. Соны ертең қарға қалмай тездетіп алып алыңыздар.
Қандай жағдай болмасын, халық осы бастан қамданып, қысқы отын түрлерін түсіріп алса, көмірге таласудың да қажеті болмайды. Үйткені қылышын сүйретіп, қыс келген шақта бағаның да шарықтап кетпесіне кім кепіл. Гүлім Заманбек қызы, Мүбәрәк Айкебаев, Марат Сағымбаев, арнайы ТВК6 арнасы үшін.